Арабия түбегінің шығысында орналасқан Оман Сұлтандығының тәуелсіздік алғанына 42 жыл. Айтулы мерекен Астанадағы Сұлтандық елшілігі атап өтті. Бас қаладағы басқа да мемлекеттердің елшілік өкілдерімен бірге Оман елінің ұлттық мерекесіне қатысып қайтқан тілшіміз толықтырсын. Оман Сұлтандығына азаттық оңай келмеген. 8-ші ғасырдың ортасынан 18-ші ғасырдың соңына дейін ел кезек-кезек парсы-португал үстемдігінің ықпалында болды. Тек 1971 жылы аңсаған арман орындалып, тәуелсіздік туы желбіреді. Сондықтан бүгінгі мереке орны бөлек мереке, ұлт мейрамы деп аталады. Қазақ елі мен Оман Сұлтандығының дипломатиялық қарым-қатынас орнағанына 20 жыл. Осы уақытқа дейін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Оман Сұлтандығына 2 рет ресми сапармен барып қайтқан. Екі елдің достығы мығым, татулығы тұрақты. Бүгін Сұлтанатты Оманның елшілігі өзінің кезекті мына ұлттық мерекеге байланысты өзінің шарасын өткізіп отыр. Сондықтан Қазақстан халық тарапынан осы Сұлтанат халқына осы ұлттық мерекемен құттықтай отырып, екі ел арасындағы қарым-қатынастар одан әрі дамиды деген сенімдеміз. Оман жедел дамып келе жатқан мұнай-газ өнеркәсібі бар ел. Мұнайдан түсетін пайданың мөлшері жылына 6-8 миллиард доллар шамасында. Экономикасының дәстүрлі саласы қол өнер кәсібі. Кейінгі жылдары химия, мұнай өңдеу, цемент, тамақ, машина жасау, металл өңдеу кәсіп орындары салынды. Негізгі ауыл шаруашылық дақылдары құрма мен темекі. Оман Сұлтандығы араб елдері арасында Қазақстан тәуелсіздігін мойындаған бірінші елдердің қатарында. Қазақстанға біз әрдайым қолдау көрсетуге дайынбыз. Бауырлас екі елдің қарым-қатынасы болашақта да дами беретініне сенімім мол. Сұлтандықтың сұлулығында сөз жоқ. Ашық теңіз, көз сүйсінер табиғат. Оман Сұлтандығында туризм саласы да қарыштап дамып келеді. Оман елі Қазақстанның барлық дерлік ұстанымдары мен іргелі жобаларын әрдайым қолдап келеді. Сәкен Сейітханұлы, Советхан Жағи, Қазақстан ұлттық арнасы.